Амандасу пайғамбардың сүннеті, сәлемдесу әр адамның міндеті. Басымды иіп сәлем бердім баршаңа, өйткені ол адамдардың бір-біріне құрметі. Кең болсаң, кем болмайсың. Мейірімділік жүректен, мейірімсіздік білектен деп атам қазақ бекер айтпаған. Өйткені өмірде қанша жамандық жасасаң, ол саған ешқандай пайда бермейді. Ал титтей ғана бір жақсылық жасасаң, ол ісің ешқашан зая болмайды. Мырза болмасаң да мейірімді бол, айналаңа мейіріміңді төгіп жүр дейді өмір көрген ғұламалар. Себебі сен мейірімді болып, жан-жағыңа жақсы істеріңмен қуаныш сыйласаң, кейбір адамдарға сол кішкентай істер де көп қуаныш әкеледі. Жақсы сөз жанға жақын, құлаққа жағымды, ойға қонымды келеді. Не нәрсеге қатты көңіл қойған болсаң, не қолдан кетеді, не көңілден. Өзінің пікірін бәріне бірдей үзілді, кесілді, соңғы пікір деп санау, бұл өз күшің мен қабілетіңді қатал асыра бағалаушылық. Ештеңе өндірмей, тек ішіп жей беретін ұлттар алдымен абыройынан, сосын еркіндігінен, ал ең соңында болашағынан айрылады. Айқаймен асырып айтқаннан, ақылмен үндемей қалған артық. Рактың алдын алатын ең жақсы дәрі жаяу жүру. Ұзақ өмір сүргізетін ең жақсы дәрі шынайы күлкі. Сұлуландыратын ең жақсы дәрі тыныш ұйқы. Бойға қуат беретін ең жақсы дәрі аяқты жылы суға малу. Барлық аурудан сақтайтын ең жақсы дәрі су ішу. Асқазанға арналған ең жақсы дәрі мейірлену. Өкпеге ең пайдалы дәрі терең тыныс алу. Ең жақсы кальций күнге қақталу. Қытай даналығы. Жастық оты қайдасың, жүректі түртіп қозғамай, ғылымның біліп пайдасын, дүниенің көркін болжамай. Бағалай білмегенге бақ қонбайды, қуана білмегенге құт қонбайды. Кедейлік ер жігітке намыс емес, жоқ болсаң туысыңда таныс емес. Суық үй, арық соғым, жаман қатын, үшеуі кедейліктен алыс емес. Жоқ болсаң қызыл бүйі, үйің болар, бар болсаң күндіз түні жиын болар. Алыстан кедейліктің алдынан шық, төбесі көрінген соң қиын болар. Мінессіз адам болмайды, қисықсыз қадам болмайды. Бұл жалғанда үш дауасыз нәрсе бар. Бірі кәрілік, бірі ажал, бірі мінез. Осы дауасыздарға төзімді бола біл. Анасы бар адам қартаймайды дейсің. Баласы жақсы ана қартаймайды. Балаң жақсы болса қартаймайсың. Қазақ атам айтпақшы, өкпеге қисаң да аз ғұмырыңды сыйластықпен өткіз. Бүгінгі адам ертең топырақ. Бір үйде қанша жан барсың, бір-біріңе қонақсың. Сыйлассаң тіріңде сыйлас, өлген соң жыласпа. Тірі адамда мүмкіндік көп. Иіске, сүй, құшақта, аяла, бауырыңа бас. Әрбір сәтті қимастарыңа арна. Ешкім мәңгілік емес, ыстық құшағыңда еркеле. Алла адам баласына көп мүмкіндік, уақыт берді. Өкпе, реніш, наз, ол еш уақыт бітпейді. Егер сен бітірмесең, әр кездескенде жоғалтып аламын-ау деп бауырыңа бас.
Сыртым сау болса да, ішім өліп қалыпты. Ашулансам, ызалана алмаймын. Күлсем, қуана алмаймын. Сөйлегенім өз сөзім емес, күлгенім өз күлкім емес, бәрі де әлдекімдікі. Дастархан басында отырғанда арамыздан біреуі, кешегі нан ба қатып қалыпты ғой деп, кесірленіп, пакетке орап қоқысқа тастап жатады. Адам тәубе қанағатын ұмытып барады. Біліп жүр, кей жерлерде, кей елдерде қатқан нанды көз жасына малып жібітіп жейді. Адам адамды қадірлемейтін заманда ең болмаса нанды қадірлейік. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуре етеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Суды алтын ыдысқа құйсаң да, темір ыдысқа құйсаң да, болмысын жоғалтпай су болып тұра береді. Сен де қолыңда түгің болмаса да, байлығың төбеңнен төгіліп тұрса да, адам қалпыңнан өзгерме. Өз-өзіңді құрметтеуді үйрен. Қадіріңді білмейтін, түсінбейтін адамдардың көбі артық жүк қана. Ондайларға уақытың мен күшіңді жұмсама. Сұрыптауды үйрен. Таңдаулыларды сен де таңда. Кейде жағдайдың өзі адамдарды електен өткізіп сұрыптап береді. Көзіңдегі жасты сүрткен адам саған жылама деп айтқан адаммен тең емес. Жүрегіңнен керексіз жандарды шығарып тастасаң, іс жүзінде сені қадірлейтін адамдарға орын қалады. Бер деп тілейтін 4 тілегім. Әуелі Алладан саулық бер деп тілеймін. Екіншіден, халық ішінде айтқаным қабыл болғандай аузыма әлхам бер деймін. Үшіншіден, өз сөзіме өзімді Фатиха сүре ақырет ойлап сөйлегендей ақыл бер деп сұраймын. Төртінші, екі дүниеме бірдей себепкер болғандай әйел бер деймін. Берме дейтін 4 тілегім. Біріншіден, өзін зор тұтқан, ата-ананы қор тұтқан бала берме деймін. Екіншіден, басқан ізіңді аңдып, пәле салып отыратын туысқан мен көрші берме деймін. Үшіншіден, мехнаты көп, рахаты жоқ, дәулет берме деймін. Төртіншіден, өзі білмейтін, айтқанға көнбейтін әйел берме деп сұраймын. Қазақ не деген данышпан, не тапқыр, не ойлы десеңші, мына сөзге таң қалмасқа болмас. Жалпақтап жалынышты көзбен мөлимейтін адам басқаларға тәкаппар көрінеді. Өз орнын білетін адам басқаларға ақмақтау болып көрінеді. Шындықты айтқан адам әрқашан басқалардың ашу ызасын туғызады. Қазақ әйелі аз ғана жәрдем бергеніңді ұмытпайды, тезірек еселеп қайтаруға тырысады. Жамандық жауапсыз, жақсылық сауапсыз қалмайды. Өзгеден артық боламын деп арындама. Шамаңды сақта, тең түскенге қанағат ет. Қанағат қарын тойғызар, қанағатсыздық жалғыз атын сойғызар деген ата-бабаң. Бірақ тепкіге төзбе, ешқашан аяққа басылмағын. Туған туыс бауырлармен хабарласып тұрайық. Жете алмаған дүниеге пендеміз, дос іздейміз, таусылғанда теңгеміз. Ағалардың амандығын сұрап біл, мәз боп қалсын жеңгеміз. Көршің жүрер көтеріліп көңілі, қоңырау шал болып жатса нөмірі. Тірілерді түгендеп жүр табылмас, қанша жерден сағынсаңда өліні. Бұл дүниеге қонақ болып 5 күндік, кейде жақын дос қадірін кеш білдік. Адамдардың өзімшілдеу тағдырын топыраққа көміп жатыр 5 құрлық.
Бүгін бармыз, ертеңгі өмір беймәлім, таусылмасын жүрегіңде иманың. Хал сұрауға туған туыс достардан дұрыс болар 5-10 минут қиғаның.